Жырға айналған ғұмыр. Қаламыздағы кеншілер мәдениет сарайы сахнасында қазақ поэзиясының асқар шыңдарының бірі, көрнекті ақын, жыр алыбы, Қасым Аманжоловтың 110 жылдығына арналған бірегей әдеби сазды кеш өтті. Атақты әншілер мен ақындар көрермен назарына дарынды жерлесіміздің танымал туындыларын ұсынды. Кеншілер сарайының сахнасында жұма күні ұйымдастырылған ерекше кешке күнделікті күйбең тіршіліктен шаршап, бір сәтке болсын демалу мақсатында жиналған адамдар қарасы аз болмады. Әртістер мен ақындар бір-бірін кезекпен алмастырып, өз өнерлерін ортаға салып, бір сәтке де көрерменді бейжай қалдырмады. Қазақ өнерінде өшпес із қалдырған көрнекті және айтулы тұлғаға арналған кештің идеясы осылай жүзеге асты. Іс-шара Қасым Аманжоловтың 110 жылдығына арналды. Бүгінгі кештің ерекшелігі нақты басып айтсақ, бұл лекция концерт деп айтуға болатын секілді, өйткені Қасымның өмір баянын түгендеп болғанымен біз әлі әдеби дүние жағын кішкене көптеп зерттеп жатырмыз ғой. Бұл жерде бұл кітапханамен, біздің мәдениет басқармасымен Тәттімбетті атындағы үлкен оркестріміздің біріктіріп ұйымдастырған дүниесі болғандықтан өте үлкен классикалық концерт болып жатыр деп айтуға болады. Әуенмен көмкерілген туындылар сахнада шырқалып, жанды жылытып қана қоймай, көзді де қуантты. Жырға айналған ғұмыр атты әдеби сазды кеште Тәттімбет атындағы академиялық қазақ халық аспаптар оркестрінің сүйемелдеуімен, Қали Байжанов атындағы бірлестіктің солистері мен белгілі ақындар Қасым Аманжоловтың атақты шығармаларын көрерменге тарту етті. Әдеби саз кеші Қасым ағамыздың 110 жылдығына арналып отыр. Сол кісінің рухына бізде Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестік өзіміздің бір парызымыз ретінде осы концертті ұйымдастырып, осындай концертті дайындап, әншілерімізбен оркестрге мына ноталарын бәрін түсіріп, сондай бір өзінің ерекше бір ерекшелік бір концерт өткізсек деген ойымыз болды. Сол бүгін өтіп жатыр. Бүгінгі күні шаһарымызда ақынның құрметіне берілген көше атауы оның есімін мәңгі есте сақтайды. Қаламызда сондай-ақ Қасым республикалық әдеби қоғамдық журналы басылып шығады. Онда еліміздегі жас ақындардың өлеңдері басылады. Ақынның шығармашылығын жастар арасында дәріптеу мақсатында жыл сайын дәстүрлі Қасым оқулары өткізіледі. Осыдан 10 жыл бұрын ақынның 100 жылдық мерейтойына орай Қарағандыда Қасым Аманжоловтың қола ескерткіші салтанатты түрде ашылған болатын. Биыл сондай-ақ ақынның 110 жылдық мерейтойына орай Қасым туған ауылда жер астынан шыққан бұлақтан болашақ ақын бір кездері су ішкен құдық қайта қалпына келтірілді. Бүгінгі концерттің ерекшелігі бұл жерде тағы да айта кетейін, ақындармен бірге жасалған үлкен шара. Бұл жердегі үлкен шараны бұл болашақтағы біздің болашақ ұрпаққа деген болашақ ұрпаққа Қасымның өлеңдерін, ол кісінің ішкі сырын, дүниесін жеткізеді. Арман Қазбекұлы, Шалқар Алтынбеков, Наталья Зайц, 5-арна.